Ал балам, бүгінгі туған күнің құтты болсын. Әрқашанда күліп ойнап жүре бер. Денсаулығың мықты болсын. Ал бүгінге қандай жоспар? Әке, мен достарым шақырған едім. Қарсы болмайсыз ба? Жоқ, қарсы емеспін. Қай уақытта келеді олар? Олар қазір кеп қалады. Марсель, туған күніңмен, мынау саған. Рахмет. Марсель, туған күніңмен. Рахмет, кірсеңдерші. Келіңдер, отырыңдар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіңдер ме? Ал Марсель, мен жұмыса кетіп бара жатырмын. Үйде өздерің отыра беріңдер. Бірақ үйде тазасыңдар. Шуламаңдар, жақсы ма? Жарайды. Жақсы отырыңдар. Жарайды. Марсель, туған күніңмен құттықтаймын. Рахмет. Зарина, тармас етпей дұрыстап құттықтасайшы. Не ғой, менде ақша болмай қап еді подаркаға. Кейін кезде алып келе саламын ғой, мақма. Жарайды, кіріңдер. Сәлеметсіздер ме? Сіздер пиццаға заказ бердіңіздер ме? Жоқ. Я, біз бердік, я. Мына жерге қол қойсаңыз. Аха. Жарайды, сау болыңыз. О, Дастан, Алина, қалайсыңдар? Жақсы. Тағы да көрістік па? Арсен, мына подаркын саған кім берді? А, бұны ма Зарина берді. Заринаға рахмет. Арзымайт. Ал, жекті пицца? Мұнан ішінде жоқ қол? Ей, мұнау не? Кәне, көрінші, расында да ол не? Білмедім. Қызық екен. Не бар? Доктор! Марсель, не болды саған? Сәлем балалар, мен осы ойының функциясымын. Виртуалдық ойынына қош келдіңдер. Ойын? Қандай ойын? Сіз кімсіз? Бұл ойының аты виртуал. Сендер бұл ойының жаңа қатысушыларысыңдар. Мұнда сендер көптеген миссиялардан өту керек боласыңдар. Сонда қалай? Мұна тұрған түстер сендердің таңдайтын батырларың болады. Ойынға кірген соң өздерің жайлы танысатын боласыңдар. Ал біз қатыспайтын болсақ ше? Сендер бұл ойын іске қостыңдар. Артқа қайтатын мүмкіндіктерің жоқ. Ойынның ережесі осындай. Кім бұл ойыннан бас тартатын болса, ол адам үлкен кісіге айналып кетеді. Мысалы... Біз бұл ойыннан қалай құтылсақ болады енді? Бірінші мұнда тұрған түсті таңдап алыңдар. Марсель, керек емес ау деймін. Бізде басқа амал жоқ. Мен ақ түс қалып тұр екен. Ақ түсті алайын. Жарайды. Достар! Достар, сендер қайдасыңдар? Сенде тек қана бір ақ түс қалды. Соны таңдауым қажет. Бірақ қара түс ол жаман батырдың ролі болып келеді. Енді қалай болмасқа? Сенде басқа амал жоқ. Ойын басында барлығын түсінетін боласың. Жақсы. Сәлеметсіз бе, менің есімім Айнұр.
Мен гид көмекшісімін. Сіздің есіміңіз Коко. Мынау сіздің параметріңіз. А, Кокосы не сағы? Қайдағы Коко? Мен кіммін? Сәлеметсіз бе? Маған көмектесесіз бе? Мен бір ойынға түсіп кетіппін. Дастан, бұл сен бісің? Я, мен Дастанмын. Ал сен кімсің? Бұл Марсел. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Айнұр. Мен гид көмекшісімін. Сіздің есіміңіз Жамбо. Мынау сіздің параметріңіз. Жамбо? Чо? Менің атым Коко, ал сен Жамбо. Я, Коко Жамбо. Тоқташ құмаш. Сонда, сен неге өзгеріп кеткенсің? Маған не болған сонда? Не болған бізге? Не болған бізге? Сәлем, жігіттер. Бұл не? Ноғым тағы. Бұл Зарина, ал сен кімсің? Зарина, бұл сен бісің? Бұл Зарина. Сен ойнап тұрсың ба? Нені ойнап? Сәлеметсіз бе? Менің есім Айнұр. Мен гид көмекшісімін. Сіздің атыңыз Джек. Мынау сіздің параметріңіз. А? Тоқтатырмыз. Бұл қандай Джек? Мен сонда еркекпін ба? А? Астана, бұл сен бісің? Салам алейкум. Сен өзіңді көрдің бе? Қалай көрдің бе? Нені көрдің бе? Ужас. Мынау не? Мен қызым ба не? Сен кімсің? Бұл мен, Марсель! Сен? Дастан! Сен, Зарина? Екеміз наоборот ауысымыз керек қой! Бұл не болып кетті? Сәлеметсіз бе, менің есімім Айнұр, мен гид көмекшісімін. Сіздің есіміңіз Милана, мынау сіздің параметрі. Кетшісен, кімсің өзі? Адам өзі нерв болып тұрғанда. Сәлеметсіз бе, менің есімім Айнұр, мен гид көмекшісімін. Қойшысен, жұмысың ба? Сіздің есіміңіз Милана, мынау сіздің параметріңіз. Барлықтарын жиналдыңыздар ма? Мен сіздерге ойынның ережесін түсіндірейін. Ал Алина қайда? Алина келу керек емес пе тағы? Камила, сіздің оралғаныңыз жақсы болды. Алдыңғы кезде біз жеңілдік. Бұл жолы жеңілмеуіміз керек. Олар арасында біз олардың қайда екендігін білеміз. Мен қайдамын? Ха? Мына не? Сіздің есіңіз емес пе? Есімде не болу керек? Олар сіздің алмақшы болған алтын тасты алып қойды емес пе? Енді бізде барлығы жаңадан басталып жатыр. Енді бізде мүмкіндік бар. Біз оны тоқтата аламыз, бірақ бізге сіздің бұйрығыңыз керек. Менің есімім Алина. Мен ештеңе білмеймін. Міне, мынаны алыңыз. Олар қазір қайда барады? Олар қазір қалада. Олардың бірінші баратын орнына көмекші аяулым. Әскерлерімізді жинаңдар. Алина деген кім екенін білмеймін, бірақ сіздердің мақсаттарыңыз алтынды бірінші болып табу. Солақ, болды ма? Сіздер секілді тасты тағы бір айдам іздейтін болады, бірақ оның мықты күші бар. Ауыл не істейді сонда? Сіздерге кедергі келтіретін болады, ал сіздердің мақсаттарыңыз алтынды олардан таппас бұрын бірінші болып табу. Ал ол бірінші болып табу болса не болады? Сіздер осы ойында өмір бойы қалатын боласыздар. Мен сіздерге берген парақта сіздердің күштеріңіз бен әлсіз жақтарыңыз жазылған. Сол парақпен таныстаңыздар болады. Оның бір көмегі керек болса, аяулым сұра. Біз енді қай жерге баруымыз керек? Біз қазір аяулым көмекшіге баруымыз қажет. Бізде ойында күштер заттар болмайды ма? Бізге қажетті заттарда аяулым көмекші беретін болады. Аяулым, сәлеметсіз бе? О, сәлем-сәлем. Джек, Жанбо, Коко, Милана. Ол бізді қай жақтан таниды, достар? Қайдан таниды дегеніңіз? Біз ойынның ішінде емеспіз бе? Сендердің мақсаттарың алтын тасты бірінші болып тауып алу. Ал егер таппасаңдар, Камиланың қолында өмір бақи қалатын боласыңдар. Бізге бір күш береді деп естіген едік. Иә, мінекей. Коко, мынау саған дәрі. Күш беретін дәрі. Ал мынау саған Жамбо. Мен не істейін бұны? Басым ауырып жатыр. Зарина, менде мынадай дәлелер бар. Мә. Рахмет. Айтпақшы, мен бұны қайдан білем? Ал мынау саған, Джек. Бұл не? Үнтянбейо, ювайдедо, юхалио, жуа. Енді сіз әлемдегі барлық тілді білетін боласыз. Ура, ура! Ол балаға негіз бұнда жараспайды екен. Милана, ал мынау саған? Бұл фартук қой, енді. Палауда қалай жасайды? Маған оның рецептін айтыңызшы.
Так, бірінші бізге күріш керек, күріштен кейін сәбіз керек, артынша пістемай керек, оны қосып жатып біз... Пістемайды қолданбай тұрып, біз суған атып алуымыз керек еді ғой. Так, стоп, бұл жерде мен повармын, мен бәрін білем. Повармын ба сонда? Той, жетпегеннен досет. Милана, сенің достарың аш болған кезде, кез келген тамақ жасап бере аласың. Ал біздің әлсіз жерлеріміз ше, достар. Арттарыңа қараңдар, олар келді. Бұл жерден істелу керек еді. Ей, атың кім еді? Тугиз. Е, қайдағы Тугиз? Индрайвер. Так, Айнұр еді ғой. А, гид ханым, біз не істеуіміз қажет? Айылым сәлеметсіз бе? Ей, мынауың қатып жатыр ғой. Ей, қашты, қашты. Мынауың қатып жатыр ғой. Ұстаңдарын аларды. Біз оларды ұстамасақ, алтын тастауға мүмкіндігіміз азаяды. Достар, бізге қашу керек. Айылым сәлеметсіз бе? Зарина, сізде барлық дұрыс па? Зефаранто, дезафорай. А? Зефаранто, дезафорай. Жарайды, түсіне де болай. Астана, сенде бір қауіпті зат бар ма? Мен де қайдан қауіпті зат мен, жай ғана повар емеспін бе? Мен сендердің барлықтарыңды өлтіремін. Ойбай, мамам мені айтып жатыр ма? Жыным шығармаңдар менің, ойбай! Жіберіңдер мені, мама! Сендер ұсталдыңдар, енді маған картаны беріңдер. Қандай карта? Бастық келе жатыр. Жарайсыңдар, бұлардың көздерін құрту қажет. Бұлардың көздерін құрту қажет. Бұл Алина емес пе? Қайдағы Алина? Алина бұл ойынға кірген емес сияқты еді ғой. Жоқ, оның екі рет қайталап сөйлейтін әдеті бар еді. Дұғарыңдар, кімді айтып жатқандарыңды түсінбедім. Марсель, сенің күшің бар сияқты еді ғой. Ей, қой, не айтып тұрсың? Қандай күш? Осы ойындағы атыңды жүрет атап көрші. Қандай аты дей? Коко Джамбо ма еді? Е, Джамбо ол мен. Білмей жатырмын ғой енді. Қайдан білем? Е, атың сенің Коко, Коко. Коко, Коко, Коко. Енді бізге жоламаңдар. Олардың күші көп. Барлығымыз қайтамыз. Бұларға басқа мал жасаймыз. Бастық, ең бастысы карта бізде. Енді бізге жоламаңдар. Немен сен? Достар, мен түсінуімше, мұнда біз атымызды үш рет айтқан кезде сиқырлы күштерімізге ие боламыз. Енді не істейміз? Олар картаны алып кетті ғой. Сендер мына картаны айтып тұрсыңдар ма? Олар сонда қандай картаны алып кетті? Жарайсыңдар, достар. Сендер бірінші кезеңнен өттіңдер. Ойбай, бісмилла, мынау қайдан ғана шыға береді? Біз қазір орманға баруымыз қажет. Онда сіздерді маңызды тапсырма күтіп тұр. Барлығы ойдағыдай. Картаны маған бер. Мынау дұрыс емес карта ғой. Қалай? Мен сол картаны алдым ғой. Бастық, олар қазір орманға кетіп бара жатыр. Мүмкін сол жақтан қайтадан ұстап алармыз? Солай істейік онда. Тоқтаңдар. Менде бір шешім бар. Бастық, кеттік пе? Бұларға күш берген адамдарға барып, төртеуінің де күшін өзіме алып алайын. Бастық, олар қазір орманға кетіп бара жатыр. Мүмкін сол жақтан қайтадан ұстап алармыз? Жоқ. Олай істемейміз деп айттым ғой сендерге. Бастық, олар қазір орманға кетіп бара жатыр. Мүмкін сол жақтан қайтадан ұстап алармыз? Мені тыңдаңдар. Біз не істейміз мұнда? Менің ойымша, бізге күш жайдан жай берілген жоқ. Әр кезде біреуіміздің күшіміз пайда болады. Дұрыс айтасың. Сіздердің қарындарыңыз ашқан сияқты. Ай, ішім. Ай, менің де. Маған неге қарап тұрсыңдар? Енді сен емессің бе бізде шеф-повар? Так, стоп. Не размечтайтесь. Мен сіздерге тамақ істеп бермеймін. Астана, Милана деші. Не үшін айту керекпін? Айтпайым. Милана, ал. Отвечаю, достар, мен бұны істеп жатқан жоқпын. Астана, бізге қандай тамақ істеп бересің? Мен сендерге цезар салатын істеп беремін. Мен оған кирешке қосамын, бір-екі пісілген тауықтың жұмыртқасын қосамын, тауықтың етін қосамын, майонез қосамын, сонда жақсы цезар салат дайын болады. Стоп! Мен бұның бәрін қайдан білем?
Қаз күте тұрындар, мен сіздерге жақсы салат дайындап берем. Сәлеметсіз бе, айау? О, сәлем-сәлем. Джек, Жанбо, Коко, Милана. Мен істеуім қажет. Сендердің мақсаттарың алтын тасты бірінші болып тауып алу. Ал егер таппасыңдар, Камиланың қолында өмір бақи қалатын боласыңдар. Рахмет, Астана, тамақ дәмді болды. Рахмет. Мен негізі істегім келмеген. Это же вы меня заставили. Енді барлығымыздың көмегіміз тию керек емес пе? Сәлем, Джек, Коко, Милана, Джамбо. Сен аяулым көмекші емессің бе? Кім ол? Мен оны танымаймын. Гид, біз не істеуіміз қажет? Сендер аяулым сұрақтарына жауап берулерің керек, бірақ ол басқа тілден сұрақ қоятын болады. Зарина, сенің кезегің келді. Алдайын болсаңдар, мен қояйын. Джек, Джек, Джек! Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Закрой глаза и молчи. Носа, носа, асио беремати. Ай, сычо пего. Ай, сычо пего. Дую чо мега бабон. Белки чон. Юхай чо. Юхала ми. Алсунгаса, Nokia, Samsung, Huawei, PlayStation, Motorola. BMW, Hyundai, Golf. Lamborghini, Subaru. Четыре ножка. Не деда? Сендер менің сұрақтарыма жынды жауап беріңдер деді. Жарайсыңдар, балалар. Сендер менің сұрақтарыма жақсы жауап бердіңдер. Арттарыңа қараңдар. Камила өзінің адамдарымен келе жатыр. Не болу керек еді мұнда? Білмеймін сол. Жарайсыңдар, достар. Сендер оларды ұттыңдар. Бірақ уақытша. Дастан, сен достарыңды емдеу керексің. Не? Кімді емдеу керек? Мен емдеу керек? Жамбо! Бұл жолы олар мақты болып кепті. Бірақ біз оларды жеңдік. Тоқта, мен бұл сөз айтқан жоқпын. Бұл ойындағы жазылған сөздер ғой. Бірақ шынында да мұнда не болып жатыр, достар? Я, мұнда Камила өзінің адамдармен бірге келу керек еді. Келмеді. Неге? Мұнда бірдеңе дұрыс емес сияқты. Гид, мұнда бірдеңе дұрыс емес. Алина келу керек емес пе еді? Кім? Алина өзінің екі әскерімен. Қалай келмеді? Сендер оларды ұттыңдар емес пе? А? Қалай? Енді бізге не қалды? Сендерде соңғы миссия қалды. Гид, сұрақ қойсам болады ма? А, бәрібір сен ойының жазылған, сақталған досымен жауап беретін шығарсың. Иә, әрине болады. Гид, біз осы ойында қаншасыншы қатысушылармыз және біздің алдымызда кімдер болған? Сендер бұл ойынның ең алғашқы қатысушыларысыңдар. Эх, бізге сол экрандағы адам айтып емес пе? Гид, қайдан білсін оны? Гид, осы ойынды шығарған адамның есімін аташы. Сендер бұл ойынның ең алғашқы қатысушыларысыңдар. Өй, пайда жоқ секілді. Достар, егер біз бұл ойынның алғашқы қатысушылары болмасақ алдымыздағылар жеңілді ме екен, әлде ұтты ме екен? Сәлеметсіңдер ме? Ұсталдыңдар ма? Мен бүкіл миссиялардан өтіп, алтын тасты бірінші болып алуға келдім, бірақ ала алмадым. Оған бір себеп бар екен. Оған бір себеп бар екен. Достар, бұл Алина, мен сендерге сөз беремін. Достар, тоқтамаңдар. Неге тұрып тұрсыңдар? Бұл ойында точно бірдеңе дұрыс емес сияқты. Уайымдамаңдар. Мен ойында өзімнің ережелеріммен жүргізіп отырмын. Камилаға рахмет. Әйтпесе біз үнемі ұтыламыз да жүреміз. Ал қазір біз ұтылмаймыз. Ойында біз ұтқан жағдайдың өзінде біз қайтадан орманда оянып, ойында қайтадан жаңадан бастаймыз. Мен бұл ойында қалағанымды істей аламын. Тек сендерді алдын ала құртып алуым қажет. Сонда ғана алтын тасты ала аламын. Ал әзірге ала алмаймын. Себеп сендер әлі тірісіңдер. Гид, біз не істеуіміз қажет? Ол сендерге басқа көмек бере алмайды. Джамбо! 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 Джек! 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 Асира, берем мать!
Бастық ол не деп жатыр? Ондай тіл жоқ әлемде. Егер сіздер маған тиіспесеңіздер, мен сіздерге жақсы тамақ істеп бере аламын. Онда тағамды біздің бастықтың өзі істей алады. Ұстаңдар оны. Астана, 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 бұл не тағы? Не болып жатыр? Астана! Достар, біз қайдамыз? Бізге не болды? Біз қай жақтамыз? Қайдамыз? Достар, анда бір жол бар секілді, сонда барайық. Жоқ, мына жаққа кеттік. Мына жаққа барайық. Жоқ, ана жаққа барайық. Жоқ, айттым ғой. Дой, ұрыспаңдаршы, бұл жол Заринаның айтқанын тыңдап көрейік, кеттік былай. Дой, қайттан сол жерге келдік па? Қайттан кеттік. Кеттік. Дой. Енді былай қарай барайық. Келе бердік қой осы жерге. Кеттік былай. Дой, қайтадан сол жерге айналып шыға бердік қой. Мы все умрем. Зарина, жылама, біз бір амалын табамыз. Бұл жылама. Балалар, мен келдім. Марсель. Бұлардың бәрі қайда кеткен? Балалар, қайдасыңдар? Балалар! Мені енді ешкім тоқтата алмайды. Сізге не болды, бастық? Бастық! Мен қайдамын? Сендер кімсіңдер? Ол өзінің қалпысына келді. Саған рахмет, Камила, сен бізге еркін жүруге рұқсат бердің. Енді біз бұл ойыннан шыға аламыз. Тоқтай тұрыңдар. Шыға аламыз? Сендер осы ойындағы кейіпкерлер емессіңдер ме? Біз шынайы өмірдегі адамдармыз. Біз ойындағы жазған тілмен сөйлеп жүрдік. Ал қазір біз өз үйімізге қалпымызға келдік. Біз мұнда жүргенімізге біраз болды. Біз жаман кейіпкерлердің рөлін таңдадық. Сенің есіңде ме? Түсті таңдап жатқанда жанбай тұрған түстер тұрды. Себебі ол түстерді біз алған тұғынбыз. Енді қазір бізде керемет мүмкіндік. Сен егер де алтын тасты алсаң, біз үшеуміз де ойнап шығатын боламыз. Ал мен достарым қайда? Олар осы соңғы шешуші миссияда сені ойының сценарий бойынша өлтіретін тұғын. Ал біз сенің екі әскерің болып тірі қалатынбыз. Және ойын жаңадан басталатын. Ал бұны қалай екенін білмеймін. Бірақ сен бізге еркін жүруге рұқсат еттің. Қазір бұл біздің мүмкіндік. Бірақ сен мына алтын тасты алуың керек. Сендер ала алмайсыңдар ма сонда? Жоқ. Бұл алтын тас бізге әсер етпейді. Сонда мен достарым ойында ма? Енді қалай болмасқа? Бірақ мен олай істей алмаймын. Бізде амал жоқ. Нағашты ұстаңыз. Папа. Не болды саған? Балалар қайда? Сен неге жылап отырсың? Ағай, балалар. Мұнда бір. Олар. Мынау не? Тиіспеңіз оған. Баспаңыз. Мұнда бір түсініксіз ойын пайда болды. Біз сол ойынды ойнадық. Қалғандары сол ойын ішінде қалып кетті. Тоқта. Қандай ойын? Бұның бәрі рас па? Иә, рас. Қалайша құтқара алмадың? Бұған кім кінәлі өзі? Аналар! Мама, папа. Той, енді не істейміз? Шығатын орын жоқ. Сендер ойында ұтылдыңдар. Ойынның жабылуына 5 минут қалды. Перезагрузка. Достар, міне біз ұтылдық. Мен ары қарай не болатынын білмеймін. Бірақ мен сендердің барлықтарыңды жақсы көрем. Астана, өзіңнің қолыңа қарашы.
бұл сен емес пе? Марсель, қара, қолыңа қара, сен де өзгеріп жатсың. 4 минут қалды. Тоқтай тұршы. Достар, мына картада қате әлем деген жер бар екен. Мұнда жазылған, егер де Камила, Коко, Джамбо, Джек, Меланана оларды қате әлемге жіберген болса, бұл әлемнен шығуына аяулым сұрақты шақыру керек. Сонда ғана олардың құтқарып қалуы мүмкін. Аяулым сұрақ! Аяулым сұрақ! Аяулым сұрақ! Сәлем, Коко, Милана, Джамбо, Джек. Керемет, біз мұнда бір саат күтіп тұрар едік. Біз аялым сұрақ деп шақырсақ бірден келеді екен. Менен қандай көмек керек? Айтыңдар. Біз қате әлемде жүрміз. Бізді құтқаршы, өтінем. Өте таныс жағдай. Бірақ сендер бұл ойындағы ойыншылар емессіңдер. Есіме түсті, баяғы уақытта бір балалар менен дәл осындай көмек сұраған еді. Олар да осы ойындағы адамдарға ұқсамас болатын, бірақ мен оларға көмек бердім. Одан кейін мен ол балаларды әлі кездестірмедім. Онда керек емес. Біз көрек, бізде басқа амал бар ма? Жоқ, көрмейміз. Жігіттер, доғарындаршы, өтінем. Біз қазір мүлдем ойынға оралмайтын болсақ ше? Не болмақ? Ал қазір құтқарылып қалмасақ не болады? Достар, тексеріп көрейік. Келістік. Сіздердің осы ойындағы әлсіз жерлеріңіз бар емес пе? Естеріңізде ме? Әлсіз? Өздеріңіздің параметрлеріңізді көрсеңіздер болады. Онда барлығы жазылған. Былайша айтатын болсақ, сіздердің ұнатпайтын заттарыңыз, немесе жетін тамақтарыңыз. Мына ойын шығарған адам бар емес па? Таза жынды екен. Миссияларды осылай істей ма? Тупойский қо мынау? Біз параметрімізді әлі көрмегеміз ба сонда? Мәсіған! Менде мұнда... Бұл сенің осы ойындағы жек көретін заттарың болады. Сол заттарды қолың алуың керек. Жоқ, мен алуым емейді. Ой! Мұнда қуыршақ деп жазылған екен, бірақ мен бұны алмай-ақ қойсам бола ма? Дастан, сен оны өмірде жас көрші едің ғой? Менің сумка. Алыңыз. Менің не ғой? Не ғой? Құлақтан жаба тұрындаш. Кітап. Не? Енді маған ұзат намайды. Шын мен ана ойын шығарған адам қуат кен. Ал достар, дайынсыңдар ма? Я! Үйге қайтқың келеді. Ситиона бақтамуқ! Ситиона бақтамуқ! Ситиона бақтамуқ! 5, 4, 3, 2, 1. Сендерге не болды, балалар? Тұрындар! Тұрындар орындарынан! Не болды сендерге? Менен, плафтамағын қалай істейтін сұраш деш? Плафтамағын қалай істейт деп сұраш деш? Ой, жоқ, олай емес! Лебой тамақтың қалай істелінетін сұраш? Беш пакетті қалай істейді? Білмеймін. Мені басқа тілді сұрап көріндерші. Фастфуд, қазақша қалай болады? Тездетілген тамақ. Оны өзім білем, уайымда маңдар. Алина, сен не бар дұрыс па? Я, достар, мен үшін ойымдамандар, бірақ мен қолымдағы алтын тасты сол жақтағы екі әскер алдырды. Қазір бәрі жақсы. Ойнамаңдар, біз сауымыз, біз бәріміз біргеміз. Балалар, ол қандай берті олды ойын? Түсіндіріңдерші маған. Сәлем,
Бізге Алматы қаласынан өткен аптада 10 адам хабарласып, WhatsApp арқылы кастингтен өтті. Енді сол жерде кино түсіреміз. Сіз де қай қалада тұрсаңыз да, біздің кастингтен WhatsApp арқылы өтсеңіз, сіздің қалаңызға барып кино түсіреміз. Ол үшін мына WhatsApp нөмірге кастингке қатысам деп жазыңыз. Сізге келген тапсырманы орындасаңыз болғаны. Келесі кинода кездескенше. Ал балалар, біз мына пультті техник маманына беріп тексертетін боламыз. Техник маман не істейді? Техник маманы бұл пульттің құрылғының жалпы ойынның мән-жайын анықтап, барлық техникалық ақауларды тексеретін болады. Сонымен барлығы бітеді балалар. Сендер осында күте тұрыңдар, мен барып беріп келейін. Ассалаумағалейкум. Мен сізді өз ісінің шебер ретінде техник маманы деп білемін. Бізге мына пульттің ішінде қандай құрылғы бар, қандай ойын бар, соның бәрін анықтау керек. Жарайды, анықтаймыз. Бірақ бір ескерте кететін жайт, мына пульттің кнопкасын басуға болмайды. Жарайды. Ал ендеше мен сізден хабар күтемін. Сау болыңыз. Иә, сау болыңыз. Сау болыңыз. Ал балалар, бәрін табыстадым, сонымен бәрі бітті, кеттік. Сәлем! Біздің подписчиктерге керемет жаңалық. Менің атым Мейрамбек, Мейрам каналының директорымын. Сіз мектеп оқушысы, мұғалім немесе оператор болуыңыз мүмкін. Және қосымша YouTube арқылы $100 таба аласыз. Просмотрларыңызды көбейтіп, өзіңізді танымал ете аласыз. Бұны қалай жасайтын біліңіз келсе, біздің каналға өтіп, подписация кнопканы басып, каналды бір рет обновить етіп жіберсеңіз, тек қана біздің подписчиктер көре алатын видео бонус пайда болады. YouTube арқылы ақша табу жолын жіберіп алмаңыз. Біз сонда көрсеміз.